Карина Ибрагимова білікті боксшы. Ол әлемдік жарыстардың қола жүлдегері. Қазақстан чемпионатының да бірнеше дүркін жеңімпазы. Осы жарыста топ жаруды көздейді. Басты мақсаты ел чемпионатында жеңіс тұғырына көтеріліп, олимпиада ойындарына қатысу. Я, мен 60 келі салмақта сынға түсем. Бұл олимпиадалық салмақ, бірақ та алда өтетін олимпиада ойындарына осы салмақта әлі ешкім жолдама алған жоқ. Сондықтан осы ел чемпионатында барымды салам. Себебі осы жарыста жеңіске жетсем, олимпиада ойындарына жолдама беретін жарысқа қатыса алам. Төтенше жағдай режимі кезінде боксшы қыздар өз дайындықтарын тоқтатпаған. Олар алдымен өз аулаларында дайындалып, кейіннен ашық аспан астындағы спорт кешендерінде жаттыққан. Ал осы аптадан бастап спорт залдарына қайта оралған. Енді бапкердің бақылауымен дайындық жұмыстарын пысықтап, барларын салып жаттығуда. Бәрінің көздегені бір, ол Қазақстан чемпион атану. Наши девчонки все члены. Жарысқа қатысатын бұл қыздардың барлығы ұлттық құраманың сапында жүргендер. Тек ауыр салмақтағы боксшымыз осындай жарысқа алғашқы рет қатысқалы жатыр. Қыздардың барлығы арнайы іріктеуден өтті. 8 маусым күні боксшылар Алматыға барып дайындық жұмыстарын сол жақта жалғастырады. Карантиннен кейінгі бұл біздің алғашқы дайындығымыз. Ал осы Қазақстан чемпионатында әлемдік жарыстарға лицензия беріледі. Қыздар жақсы өнер көрсетеді деген ойдамын. Бес аруға артар сенім мол. Айта кету керек, қазіргі таңда боксқа қызыққан бұрымдылар қатары көбейіп келеді. Оның айқын дәлелі бастапқы кезде қыздар бокс клубы тек облыс орталығында ғана болса, қазіргі таңда жақсы Бурабай аудандары мен Степногорск қаласында да ашылған. Бұл орталықтар болашақ бокс чемпиондарын түлетуге септігін тигізеді. Абзал Азаматұлы, Ермек Махметов, Шоқан Таукеев, Көкші ақпарат.